қорғау қызметкерлері қанша дабыл қаққанымен алаяқтардың арбауына ілігіп, мойнына миллиондаған несие ілініп жатқан жерлестеріміздің саны аз емес, күн санап артып келеді. Дегенмен олардан сақтанудың жолдары да бар. Солардың бірі мына тұрған электронды үкімет порталы арқылы жүзеге асырылады. E-gov.kz порталында банктік қарыз, микрокредит алудан ерікті түрде бас тартуға өтінім беру үшін E-gov.kz порталында авторизациядан өтіңіз. Басты бетте азаматтарға кеден және салықтар, экономика және қаржы бөлімін таңдаңыз. Банктік қарыз, микрокредит алудан ерікті түрде бас тартуға өтінім беру қызметін таңдап, онлайн сұрау батырмасын басыңыз. Өтініш беруші туралы ақпарат толтырғанда жазылымнан бас тарту үшін «Я» батырмасын басыңыз. Қызметке қол қойып, өтінімді қарастыруға жіберіңіз. Қызмет көрсету нәтижесі 15 минут ішінде дайын болады. Осылайша тек 1-2 минуттың ғана ішінде осындай электронды үкімет порталының көмегімен өз атыңызға тек өзіңіз ғана несие алатындай етіп, тосқауыл қойып қоюға болады. Яғни, сіздің атыңыздан заңсыз түрде алаяқтар несие рәсімдей алмайды. Жалпы, бұл жаңашылдық тура бір жыл бұрын күшіне енгенімен бұл туралы жерлестеріміз құлағдар ма? Жоқ, естіген жоқпыз, білген жоқпыз, сондай да. Хабарлар келмейді бізге. Сондай рұқсат барын естідім, бірақ мен өзім алаяқтармен байланысып көрмедім. Тек бейтаныс нөмірден қоңырау шалса, тұтқаны қоя саламын. Жоқ. Уже мне вообще бы его мобил бар менде. А бірақ дай бо нормально. Ешқандай әңгіме жоқ. Слышала. Естуін естідім, бірақ олар маған тікелей қоңырау шалмады. Себебі мен халыққа қызмет көрсету орталығына барып, ешкім несие рәсімдей алмайтындай тосқауыл қойғыздым. Сіздердің екібастұз қалалық телеарналарыңызды үзбей көремін. Содан түрлі жаңалықтарды құрыш бермеймін. Әлбетте, алаяқтар жайлы сіздерден естіп білдім. Былай хабарласып отырып, біз мен өзі блокқа салып жерім, болды, сөйлеспеймін. Ну, естідік, е, соцсеттен жіберіп отыр. Енді білмеймін, енді пока аманбыз енді. Ондай сырттан келген бөтен нелерді WhatsApp-тан неден алмаймыз, телефондар жауап бермейміз. Солай сақтанып жүрміз. Иә, болады сондай да. Жоқ. Пока болған жоқпыз, но болады сондай, иә. Ал звондайды, не дейді? Әртүрлі нелерден. Ақша жіберген жоқ. Жоқ, жіберген жоқ.